Қазақстанның 100 жаңа есімі жобасына қатысушы үміткердің бірі Санжар Жаркешев. Мамандығы мұнай-газ инженері. Ол Шекизат Алуда ең қиын ұңғыларды бұрғылаумен айналысады. 2014 жылы Сахалин аралында бұрғылау рекордын жаңартып танымал болды. Бүгінде жастығына қарамастан шетелде аса сұранысқа ие маман. Бұрғылауда рекорд жасаған қазақ осы Санжар Жаркешев. Қарағанды облысының Жаңаарқа ауданында туып өскен. Қарапайым көп балалы мұғалімдер отбасынан. Болашақ бағдарламасымен 2010 жылы Техас университетінің мұнай-газ инженериясы факультетін тәмамдады. Еңбек жолын Қашаған кен орнынан бастаған ол Хьюстон, Калифорния, Колорадо штатында және Иракта жұмыс істеп, кәсіби біліктілігін арттырды. 15-ке жуық мемлекеттің кен орнында болды. Ал Сахалин аралында ең қиын ұңғыны бұрғылап, әлемдік рекордты жаңартты. Сахалин аралында 13 мың метрге дейін бұрғыланған ұңғы Z40 деп аталады. Сонда бас инженер болып жұмыс істедім. Қол астымда 200 адамдай жұмыс істеді. Тек қана менің ғана жетістігім емес, ол үлкен команданың жетістігі. Сол программаның бәрін дұрыстап қолданса, инженерлік калькуляцияны дұрыс істесе, онда көптеген жетістікке жетуге болады. Санжар шетелде жүріп көптеген марапатқа ие болды. Улы Британия елінің экономикасына қосқан үлесі үшін Елизавета Патшайымның арнайы сыйақысына да ие болды. Санжардың мұндай жетістікке жетуін ата-анасы отбасындағы тәрбиеден дейді. Біз қазақ тәрбие бердік неңіз. Қазақ тәрбие деген ол не, енді өздеріңіз білесіздер. Сол тек қана бір адалдыққа тәрбиеледік. Өз еңбектерімен өмір сүру керек адам баласы деп. Осындай тәрбие бергеніміз біздің бағытымыз. Балалар сол бағытты ұстауға тырысты. Қазір Санжар Шотландияда тұрады. Ең қиын ұңғымаларды бұрғылаумен айналысатын консалтингтік компанияның бірінде сарапшы инженер. Осы салада тәжірибе жинақтап, елге қайтып, пайдамды тигізсем дейді. Қазір негізі экспорттардан кетіп, экспорттардың орнына өзіміздің мықты қазақ эксперттерін шетелде жүрсе де, елде жүрсе де, соларды көтеріп, соларды жақсы үлкен позицияға қойып жұмыс берсе, үлкен жетістікке жетеміз деп ойлаймын. Потенциал үлкен, проекттер де керемет, қиын проекттер бар, өте қызықты проекттер бар. Соларды дамытып, елімізді әрі қарай жақсартуға болады. Айта кетейік, 100 жаңа есім жобасы үміткерлерінің қатарында Санжардың сыңары Ернар да бар. Ол мемлекеттік басқару саласында бағын сынап көрмек. Шымбаев, хабар 24.